қайырлы күн құрметті оқырмандар жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар бірінші күн. ұйықтар алдында таза ауа жұтіп тынысымды кеңітіп қайту үшін аулада жүріп қайтатын әдетін болатын холестериніңіз жоғары таза ауаға көп шығып серуендеуіңіз жылдам жүрсеңіз қаныңыз айналып холестеринді жағып жібереді деп дәрігер кеңес берген бір қарағанда артық салмағым да жоқ қырықтағы қылшылдаған жігітпін дәргерді тыңдап түнге қарай сенбі жексенбіде түн шыға серуен деп қайтамын алматы шипажайына келгелі де әдетімнен жаңылмадым сол түні жеделдете басып мың жарым шақырымдық нөмірі үшінші тереңкөрмен жүріп қайттым шипажайдың аспан асты бассейнінің тұсынан өтіп бара жатып Жоғардан суға секірген біреуді байқап қалдым мен үңіле қарағанша әлгі бейне суға шолп ете түсті содан құлаштап келіп жүзді дейсің мен жақындағанша басына шығып кері қарай жүзіп келе жатты түн ортасында жүзіп жүрген бұл кім бол екен а деген әуестік жеңіп жағаға барып қарап тұрдым ол жиекке келді де тағы ары қарай құлаштай жөнелді басы бір көрініп бір көрінбейді әйел екенін не еркек екенін ажырата алмадым ай толып туған түн еді нұры жерге малына төгіліп көз жетер жердегіні айқын көрсетеді суға түскен майда сәулесі толқындар арасында дірілдеп көзді арбайды жүзгіштің көк қалпағы мен құлаштаған білектерін ғана көремін бассейіннің басынан аяғына барып қайтып барып қайтып құлашты ғана көз ілестірес емес ғажабы сол өзі шаршайтын түрі жоқ мынау сірә жүзуден чемпион шығар деп ойлап әлі қарап тұрмын неше мәрте әрі бері жүзгенін санамадым бір кезде барып денесін судан шығарып жиектегі басқышқа аяғын салдау. жүзу костюмінде көзінде көзілдірік басында сулық қалпақ тұла бойы тал шыбықтай қыз бала екен баспалдақтан билегендей аяғын сәнмен басып мен деп ұрған жаққа жақындады кеш жарық қарындасым дедім алды мен өзім батылданып ешкі арық қой семіз ағасы деп қазақ әзілмен жауап қайтарды күшті құлаштайды екенсіз дедім таңданысымды жасырмай суды жақсы көремін деді талай жүзгішті көріп едім Мұндай, құлаштағанды көрмеппін жүзумен айналысасыз ба чемпион емессіз бе чемпиондық не теңім жай әуес қойлық қой деді аппақ тістері ай сәулесімен шағылыса жарым түнде әуесқой қарындас не істеп жүр екен айлы түнде оңаша жүргенді жақсы көреді ол осы шипажайда демалып жатыр ма екен осында қонаққа келіп тұрады екен екінші түн кеше айдың сәулесімен байқағанмын толқынды шашы иығын жауып аяғын сәнмен басып талшыбықтай бұралып жаныма келе жатты киімін ауыстырып шыққанша күтіп тұрып жол бойы әңгімелесіп сыртқы қақпаға дейін шығарып салғанмын ғимаратқа енбеді шынында да қонақ екен есімін де сұрамаппын бүгін тағы келер келмесін білмеймін күні бойы есіме қайта қайта түсе береді күн ясына отырғаннан екі мәрте бассейн жаққа барып қайттым келіп қалады ма екен деген үмітке малданып ол келуге уәде бермесе де көңілім алаң қонақ қыз көрінбейді шипажайды қоршаған үлкен бақ тыныштыққа маужырайды қарағайдың өткір иісі еменнің қышқылтым иісі мұрын жарады шыршаның хош иісі де арасында жаныңды елітеді мен бақ аралап жүргенде терен құр бойымен біреу ана жақтан зымырап өте шықты мынау меңіреу бақ ішінде сол екеумізден басқа жан жоқ сияқты жүзгіш қарындасым келіп қалды ма деп бассейн жаққа қайта беттедім бағанағы аяқ жанымнан зу ете шықты да бассейннің кіре берісінде таяғанда жылдамдығын түсіріп аяңдап барып қақпаны ашты тұлғасын алыстан ол екенін сездім Жан таласа басып қақпаға жеттім қарындас әйелдер киімін ауыстыратын жаққа беттеді мен ерлер жағына бағыт алдым киімімді ауыстырып шықсам ол құлаштап жүзіп жүр екен жиекке барып суға бірден секірген менен ол құлашын жинап үлгере алмай шошып кетті шетке ысырылып қорқытып жібердіңіз ғой деді кешіріңіз мен де сізге ұқсап рахаттанайын дедім күнде мен жалғыз жүзуші едім деді ұнатпаған рай білдіріп жалғыздық құдайға ғана жарасқан бұдан былай екеу болып имемденеміз мына жүзу айдынын дедім батылданып ол үндемей суға қайта түсті үндемегені келіскені болар деп мен де құлаштай жөнелдім екеуміз қатарласып біраз жүздік шынымды айтсам әрең отырдым ол маған қарайлап жылдамдығын ыңғайлағандай көрінді тіпті бағанағы терен құрда жүгіріп жүрген аяқ та осы қыз болды ғой бұл спортшы шығар әлде бір жарысқа әзірленіп жүр кім біледі деп ойлап қоямын іштей бүгін есімін сұрап керек деп шештім суға жүзіп жүріп сөйлесу мүмкін емес екен ал қыздың менімен мен сөйлесуге ырқы да жоқ па әлі құлаштай жүзіп жүр неғып шаршамайтын пәле екенін мен біраз тынығайын деп жағажайға қойылған тоқыма жайма төсектердің біріне барып отырдым біраз жүзген соң ол да шаршады ма жиекке шығып сүлгісімен жолай сүртініп менің жаныма келді басындағы желім қалпағын жұлып алып қап қара жібектей шашы суси төгіліп иығын жапты аға не болды шаршадыңыз ба деді саған ілесу мүмкін емес екен бағанағы бақта бір желаяқ жүгіріп жүреді ол да сен болып шықтың спортшы шығарсың деп ойлап отырмын Жоға аға мен жай қызбын спортты жақсы көретінім рас аттыға ілесем деп жаяудың таңы айрылыпты дегендей сендей жұмбақ қызға ілесем деп масқара болып түрім отыр міне неге аға масқара еме немене әлі есіміңді сұрауға да мүмкіндік болмай жатыр емес пе дедім өкпелеген түр танытып атымды айтып танысу деген менің де ойыма келмепті сіз сұрамадыңыз ғой иә yeah, ол жағын мен айтпаппын ғой бірақ сен біресе суға түсіп кетіп біресе бақта зымырап ұстатпай кеттің ғой кешіріңіз менің есімім ару деп маған қолын созды қыз саусақтары үгіліп кететіндей нәзік екен менің атым жайсаң сіз әлі жүзесіз бе мен киімімді ауыстырайын қайтатын уақыт болды деп қалды қыз жымиып мен сен үшін жарым түнде суға түсіп жүрмін әйтпесе не болыпты дедім жын қағып не дегенді ішімнен ойлап тұрып айта салдым солай ма кешіріңіз менің күнді суға жүзуге жүгіруге мүмкіндігім болмайды сол үшін ел аяғы басылғанда осында келемін жап жас болып неғылған уақыты жоқ жан күнді шаруасы көп түн жарымына дейін жүзеді не жүгіреді сонда қай уақытта ұйықтайды екен деп ойлап орнымнан тұрдым да мен де киімімді ауыстырайын шығарып салуға болады ма дедім екеуміз қатар келе жатырмыз жүзін анықтап көргім келіп қарай беремін әй қанша жарық болғанымен қыздың жанарының нұрын көре алар емеспін байқағаным кең маңдай қыр мұрынды еріндері гүлдің күлтесіндей әдемі толық сүйіп көрсе ғой деген шайтан ой келді қалың қасты қолаң шашты сиір иегінен төмендеп ақ тамағы үлбірейді аққу мойын спорт костюмінде байқағаным сымбатында да бір мін жоқ түп түзу ұзын сирақтарын еркелей тастап менің бітпейтін сұрақтарыма әдеппен жауап беріп келе жатыр үшінші түн менің көңілімде әжептеуір алаң кірді күнді ұясына қондыра алмай уақытпен аласырып жүрмін оны қалай тез өткізудің жайын ойластыратын болдым дәрігер белгілеген барлық ем шараларды қабылдаймын телевизорға алданамын арасында кітап оқыған боламын кешкі тамаққа дейін аласырамын бұрын достармен туыстармен хабарласып сырласып қайтушы едім оны сапа тыдым есіл дертім түн ортасына ауып кетті күн ұясына жылжыған сайын алатаудың шыңдары найзаның шындай қараута көкке шаншылып көрінеді алып қалада сам жамырады таудың етегін алып жатқан алматының әйгілі апортының иісін тартатын хош иістің самалы есіп тұр аспанмен таласқан алып теректермен, қарағайлардың сұлбасы қарауытып бақтағы шамдар жарығын төге бастады демалушылар кешкі астан соң бала шағаларымен біраз деп тарасады Жында адам сияқты жалғыз қыдырысып жүрген мен ғана көзім ағаш ағаштың арасында желаяғым зу етіп бір жерден шыға келсе екен деген тілеу жан зәлемді билеп алған адам баласының құпияға жұмбаққа әуес болатыны бар емес пе менің де мына түнде жүретін жұмбақ қызбен байланыс еркімді алып барады Айтпесе, ел атыма қанық азаматпын сүйіп алған жарым қос қанатымдай ұл қызым бар жас болса қамал бұзар қырықтың үстінде қайдан сап ете түскенін байқамай қалдым аға деп алдыма ару тұр айналайын деп қабалшықтап қалдым қуанғанымнан енді байқадым көйлек киіп алыпты бағанадан мен жүгіріп жүрген қызды іздеп тұр едім алдымнан жібек көйлегінің етегі желмен желбіреген әдемі қыз тұр ару десе ару екен саған көйлек қандай жарасады деп сезімімді сыртқа жіберіп қойдым қыз үндемей төмен қарады күндіз болса ғой мен оның жүзінің ұяттан алаулағанын көрер едім деп ойладым неге тұрмыз бүгін сен жүгірмейтін де жүзбейтін де сияқтысың ғой иә мен бүгін жай қыдыруға келдім бақ ішінде онда жақсы жүре ғой баста дедім екеуміз қатарласып келеміз өзі бойшаң екен ық жағында болған соң ба керемет бір хош иіс келіп жанымды елжіретті мен оған әдеттегідей әйтеуір бір сұрақ қоямын ол жан тәнмен ықыластана жауап береді арасында ақтарыла күліп те алады шашын сілке қарағанда аппақ жүзі айға шағылысқандай жарқ етеді күлгенде аппақ түстері гауһардай жарт ете түсті әр қимылында хош иіс келіп мені баурап мас етеді әсіресе таңданғаным білмейтіні жоқ сұрағым қай салаға бастаса да жалғастырып тереңдете айта жөнеледі әлемнің бірнеше тілін білетінін де байқадым әсіресе ана тілінде жаттық майда сөйлейді ауыз әдебиетінен әлем әдебиетіне дейін хабардар дүниенің барлық бұрышын шарлап шыққандай қай ел қай жер қай жер керемет болмасын қолмен қойғандай бейнелеп береді сол жерде жүргендей боласың спорт тақырыбына алдына жан салмайтын бұл қандай білім алған деп таңданамын іштей ару сен демалыста жүрсің бе қай жерде оқисың дедім сұрамауға шыдамым жетпей мен мұхиттың арғы жағында білім алып жатырмын аға деді ашып айтып өзіңіз туралы да айтсаңызшы аға дедім менің өмірім сондайлық қызық емес бүгінгі жастарға неге әркімнің өз дәуірі болады ғой сіздердің дәуірлеріңіздің өз қызықтары бар дегенде әкесіндей мені таңқалдырды менің де дәуренім бар ол өтіп бара жатқан жоқ па деп іштей тіксініп қалдым сонда да сыр бермей иә дәуреніме өкпем жоқ дедім сеніммен егер өмірге қайта келсеңіз қалай өмір сүрер едіңіз бәрі қалай болады солай қалдырар едім тек саған жас кезімде бірден кездесер едім дедім бұл шыным еді Осын шама көркем инабатты терең білімді ару десе ару маған неге жігіт кезімде кезеспеді деп бірнеше минут бұрын ғана ойлап іштей өкінген едім аға қақпадан шықсақ анда үлкен амбалдақ бар жүріңіз сонда қыдырайық деді е күнде осы маңда апорт иса алып кетеді содан екен ғой деп арудың қолынан ұстап жетелей жөнелдім шіркін алматының алмасы асқар алатаудың етегін көктемде аппақ гүлдермен жайнатып аймақты хош иіспен елітіп күзге ала қызыл жемісіңмен дәмін татқанның таңдайына кетіп бара жатасың жанымда алматының алмасын жеп өскен алатау аруы көңілім тасып келемін ару мен саған бір ән салып берейін деп ақанның сырымбетін бастап жібердім шипажайдың бағы емес мұндай ешкім жоғы белгілі баяу баспалдағымен көтере көтере даусымды аспандаттым ауылым қонған сырымбет саласынан ау болдым ғашық ақсұңқар баласына бидайыққа лайық қарағым ай бөктеріге қор болып барасың ба қарындас ау енді есен болай деп аңырата жөнелдім ару ұйып тыңдап қалды ай астында алмалы бақта екеуміз ғана басқа бір әлемде жүргендеймін мұндай да керемет болады екен ау менің жастық шағым қайта оралды ма бірер сәтке мен де сізге сол заманның бір әнін салып берейін деп ару ала қоңырды сызылта бастады отырсам ақбоз үйде мәслихатпен қалқанның қос жанарын сүзілдіріп дейді ғой мен арумен солай отырсам ғой қос жанарының нұрын көре алмай жүрмін ғой түннің жұмбақ аруымен кездесіп деп қиялдап кеттім есімді қыздың аға сіз осы әннің кімге арналғанын білесіз бе деді халық әні ғой сен сияқты бір сұлуға арналған шығар дедім шынында ән тарихынан бейхабар жоқ едім жоқ бұрын мұны халық әні деп шырқап жүрген ал тәуелсіздіктен кейін ғана бұл әннің сегіз серінікі екені дәлелденді оның шынаты мұхаммед қанапия екен кеңес кезінде оның атын ауызға алғызбаған тек сегіз сері деп қана жұрт естіген ол орыстарға қарсы адам болған өзі патша жаманында әскери білім алған орыс армиясының офицері болыпты губернатордың тапсырысын орындамай қарсы шығып көтерілістер ұйымдастырып ел аралап қашып жүргенде осы жетісу өлкесіне келіпті хан тәңірінің бауырын мекендеген албан тайпасының жәмилә деген қызына ғашық болып осы ала қоңырда арнаған екен деп әннің тарихын айтып берді айналайын ау осы сенің білмейтінің бар ма дедім де оның зердесі мен зейініне ризашылықпен алмалы бақта көп сырласып қолынан жетектеп күнде кететін қақпасына дейін шығарып салдым үйіңе дейін жеткізіп салайын десем болмайды аға мен қорықпаймын маған ешкім тиіспейді дейді ару сол үшінші түні тін ортасында төртінші күн кешегі бір біріміздің жан дүниемізге терең бойлаған керемет сырласудан кейін бүгінгі күнді батыра алмағанымды сезіп отырған шығарсыз сам жамырағаннан аруды күнде шығарып салатын қақпаның алдын қарауылда бастадым бүгін күн жексенбі ай да күндегіндей жарығын толығымен төгіп тұрған жоқ алатаудың асқарына бұлт байланыпты күндегідей мүлгіген тыныштық жоқ ағаштардың жапырағы да өздерінше шулайды ару көрінбеген сайын менің де көңілім жабыңқы есіл дертім соның қарасын көру аға сәлем деді ау сол дауыз. мезетте дүние жайнап аспаннан ашылып сала берді ме? мен үшін қуанғаным сондай қауырсындай қалқамды көтеріп алдым көтеріп алып айналдыра жөнелдім аға аға деп қарсыласқанына қарар емеспін адамға бақытты бола салу деген кейде түкке тұрмай ма деймін бақыттан басым айналып кетті бассейннің тұсына дейін көтеріп келдім шындығында мысқылдайған салмағы жоқ қандай нәзік жан жерге түсірсем де екеуміз суға жүздік жүгірдік бақта қыдырып ән салдық енді бүгін сырласамыз дедім қыздың билігін бірден өзіме алдым қайда отырамыз деп қыз жан жағына қарады Сәкіз дегендей, бүгін менің бөлмемде отырамыз жүр дедім ой аға болмайды кеш болып кетті әрі кіргізбейді деп безілдеді қолымен қарсыластық көрсетіп бұл аурухана емес шипажай мұнда ем алуға әрі демалуға келеді екеуміздің қарым қатынасымыз да емнің бір түрі жоқ аға мен түннің ортасында бір еркектің бөлмесіне бара алмаймын деді бағанағы еркелеп тұрған даусы өзгеріп кетті шындығында мұным не жап жас баланы жарым түнде бөлмеме шақырғаным қай сасқаным деп іштей өзімді сөктім де кешір қарындасым екеуміз отырып асықпай сырласайық деп едім дедім де жырласа тіл жетпейтін тек аяулаға ғана жаралған ару ол біраз үндемей қалды да аға мен екеуміз отырып сырласатын күшті жерді білем деді қайда деп елең еттім жаңағы әбестігімнен ұялып тұр едім ренжіп алдым шипажайдың алдында күміс алма бар соның ішінде отырамыз тек оған есік алдындағы адам аяғы басылсын кішкене күтейік деді дауысы ерке қалпына түсіп ғимараттың бас корпусының алдындағы алаңқайда күміс түспен боялған үлкен алмадыр. ары бер өткенде көріп жүргенмен оның ішіне отыруға болатынын байқамаппын жастың аты жас баланың аты бала соған ілесіп мен де жасарып бала болып ару мен күміс алманың ішіне кірдім ғой ұялмай екі адам ғана сиятын аядай үйшік соның ішінде денем арудың денесіне тиіп оның иығымен иығым түйісіп нәзік денесі оң жағымды ертіп бара жатты жұқа көйлегінен өткен ыстығын сезіп отырмын тұла бойымнан өскен хош иіс сөйлегендегі ыстық демі жанымды шарпып есімді алды онымен сөйлесуден ләззат ала отырып түннің жарымынан асып кеткенін байқамаппын ертең сені жастар жақсы көретін бір жерге алып барсам деп едім көңіл көтеріп қайтайық дедім қолын екі алақанымның ортасына салып еркеледіп отырып жоқ аға, әуре болмаңыз мен көңіл көтеретін жерлерге бара бермеймін сізбен осылай сырласып жүрегімнің өзі мен үшін үлкен мереке ғой мен өнер жолындағы жанмын анам шын бақыттың кілті өнерде оның жолы ауыр болады сол жолды таңдасаң тағдырың басқалардан өзгеше болмақ деген болатын өмірден өтерінде анам аманаттаған сол жолды таңдадым Өкін беймін. ол менің ендігі тағдырым деп сырының шетін шығарды сол түні мен оған кеңшіліктің қадыр мен жұматайдың тұманбайдың өлеңдерін оқып бердім жатқа күміс алманың ішінде оның лебіне өртене отырып бесінші түн Бүгінде де күзетіп отырмын күндегі келетін уақытынан асып кетті оның әрбір қылығын әрбір сөзін есіме алып алдан қырап отырмын үні құлағыма келіп жүрегімді елжіретеді кеше көңіліне келетін күдік тудыратын бірдеңе айтып қойдым ба деп кездескеннен қоштасқанға дейінгі әрбір сәтті еске алып шықтым бәрі дұрыс сияқты түн барады табаным жабысып қалғандай тапжылмайды арғы бір түйсігіммен арудың келетініне сенімдімін жақын жердегі сәкіге барып отырдым Қақпалдына байланып қалғандай кете алар емеспін қандай сезім сол қызға тарттырып тұрғанын білмеймін көзім ілініп кетіпті Жып жұмсақ қолымнан арудың көзімді басқанынан ояндым құшақтап алып көтеріп ала жөнелдім ештеңе сұрамадым неге кешіктің ол да ештеңе айтпай мойнымнан орай құшақтап келеді сол көтерген қалпымда бақтың ішін шарлап жүрмін қолым бір талмады салмағын сезбеймін бір ғажабы бір мысқал деген әнді бір жан сал осындай қысқарынаған шығар аға мен сіздің осы жерде күтіп жүргеніңізді сездім бірақ ортамнан шығалмай алмай әрең босадым сізді көргенде таңғалдым әлі қақпа күтіп отыр екенсіз мен сені өмір бойы осылай күтіп отыра берер едім әйтеуір бір келеріңді білсем аға екеуміз уақытында кездескенімізде ғой сіз ерте туғансыз мен кеш қалғанмын неге кеш кездестім маған енді сіздей азамат өмірімде кездесер ме екен деп жылап жіберді айналайыным жан дүнием езіліп жүрегім елжіреп кетті маған сенде қыз осы уақытқа дейін кездеспеді енді айрылсам қайта кездеспейтініне сенімдімін сіз кездесуге тиісті адамыңызға кездескенсіз ғой егер жер бетінде сенің бар екеніңді білсем мен оған үйленбейтін едім сені іздеп жүре берер едім енді сенің бір жерде бар екеніңді білдім өмірім басқаша бақыт алады деп ойлаймын сен маған ілессең мен сол жаңа өмірді бастағым келеді тек сенімен ой аға уақытты кері қайтар алмайсыз әркімнің маңдайына жазылған уақыты болады сізге берілген уақыт пен маған берілген уақыттың проекциясы қиылыспайды оны өзіміз қиылыстырайық ең негізгісі екеуміз екі планетада не екі ғасырда өмір сүрмей дәл осы ғасырда дәл осы жерде тұрмыз деп мен шешенси бастап едім алыстан тауық шақырды сол үнді ести салағыз. аға таңсыз береді, тауық шақырды мен қайтайын деп қалар деді періштедей болып алдымда тұрған қызды құшақтап алып бауырма қысып алдым басым айналып кетті дәл осы сәт мен үшін әлемдегі ең қымбат жан кетейін деп тұр қимастықпен қыздың саусақтарының ұштарына дейін сүйіп қоштастым ару кетіп бара жатып қайтадан жүгіріп келіп құшақтап алды мен де қай бір жге тұр едім жан дүнем өртеніп тұрған сол өртіммен қызды орап ала жөнелдім есімнен тана еріннен сүйіп тұрдым сүйгісі келе берер сүйген ерін деп күбірледім алтыншы түн сырықтай шаншылған бүгін де тұрмын дәл осындай ешқашан ешкімді сағына күтпеген шығармын кешегі ыстық сейістен кейін аруды көруге ынтығым тіпті артып тұр жүрегім бірде аузыма тығылады енді бірде аттай тулайды баяғы жиырма бестегі кезімдегідей сезінемін өзімді әрі азап әрі рахат сезім Ойпырмай, уақыттың тапжылмай қалуын ай тіпті алатаудың басына үйірілген болт та жабылысып қалғандай күллі дүние тоқтап тұрғандай ағаштардың жапырақтары да қозғалмай мүгіліп тұр маңайымнан арылы берлі өтіп жатқандар да ұнатпай тұрмын тез тез ұяларына барып бақты босатпай ма бізге ол әлі жоқ бір кезде басма суы ғой келді келмесе бір жола келмейтін болса ше кешегі қайта келіп қоштасқаны жаман еді деген ойымнан зәрем ұшып бойымды суық тер басты жан ұшыра іштей жалына бастадым келші соңғы рет болса да келші ойпырмай күндегіден де қатты аңсап барамын біресе бойымды әлде қандай билейді біресе күдік үрейлейді қыз кешкен сайын сүлем құрып барамын жүрегім бір жамандықты сезетіндей мен қанша қалағаныммен арумен кездесу әйтеуір бір аяқталатыны анық қой ешнәрсе мәңгілік емес екені аян ол жап жас мен басы байлаулы еркекпін сонда да соңғы болса да бір көргім келеді денемнің барлық клеткалары тыңдап тұрма еді аяқ астынан жапырақтың сыбдыр етіне артыма жалт қарадым ол келе жатыр өзім оған қарай атылдым құдай ау бала болып кеттім ғой мен байғыс. ол да ұмтылды құшағымыз айқаса кетті үстінде үлбіреген аппақ көйлегі бар тура періштені құшақтап тұрғандаймын көтеріп алдым өзім күндіз ойлап қойған бақ ортасындағы еліктің мүсіннің үстіне апарып бірақ отырғыздым қалта телефонымды алып суретке түсіруге бейімделіп едім ару болса аға керек жоқ суретке түсірмеңіз деп шар ете түсті тіпті дауса ашы шықты өзім шошып кетіп телефонды өшіре қойдым ол еліктің үстінен секіріп түсіп қолымнан ұстап алды да аға ренжімеңізші екеуміздің бұл кездесулеріміз алдамшы бір сәттер ғой бізді түн кездестіреді сол түнде болып таң қылаң бере тастармыз Бір қоштасуымыз да мүмкін осы алты түннің өмір бойы есімізде қалмауы мүмкін бәрі де ұмытылады ғой деп жылап жіберіп мойнымнан құшақтап алды мен осы түндерді күнге айналдырғым келеді еш нәрсені құрдымға жібермеймін ұмытылмайды дедім еркек екенімді сездіріп нық дауыспен аға болмасты болғыза алмайсыз әрине мен құдірет емеспін ал екеуміз қаласақ жақсы жаққа бұруға болады ғой жоқ аға адамның қолынан келмейтін нәрселер бар оның аты тағдыр екеуміздің тағдырымыз екі бөлік жазылған деді осылайша пәлсапа айтып тұра бермейік дегендей қолынан алып бақтың түпкіріне қарай жетектеп жөнелдім қол ұстасып сырласып біраз қыдырған соң сырттағы алма бағына бардық сонда бір жап жасыл жота болатын соның үстіне шығып отырдық аға қолыңызды беріңізші деді де өзінің ортан терегіндегі сақинасы менің шылдыр шүмегіме тигізіп ай бағындай жарық емес еді мен сақинаны анық көре алмадым сыртымнан сипадым аға бұл естайдың саусағында жарқырап әйелінің ішін күйдірген қорланның жүзігіндей болсыншы деді бұл сақина енді менімен ана дүниеге кетеді деп сақинаны сүйіп алдым да осы сен неге сонша ақылдысың деп құшақтап көк майсаға жата кеттім оның қарсыласып бұлқынғанына қарамай бауырыма басып алдым еркіне жіберсем айрылып қалатындаймын тұла бойымнан бір ыстық қан жүгіріп жан дүнем еріп бара жатты менің тұншықтыра сүйгенімнен байқыз қыз да есінен танып қалғандай анау жақта алатау қарайды түксиіп ар аттамаңдар балалар дегендей алмалы бақтың жапырақтары да бір біріне біз туралы сыр айтқандай сыбдырласады түнгі тұнық ауаға жайылған алма иісі мен құшағымдағы қыздың хош иісінен басым айналып дүние дөңгеленіп бара жатты екеумізді алматының түні тербетіп жатқандай сол бауырыма басқан қалпымда бір қолымды босатып алып қыздың көйлегінің жоғарғы түймелерін ақта бастадым ақындар айтпақшы жастықтың толықсыған бір түні еді сүйген жүрек қалады есеңгіреп қолым оның денесін сипалап бара жатты менің сүйген емес өлген түнім еді бір кезде қыздың кеудесіндегі алмасын қалай сығымдап ұстап сүйсініп қысып жібергенімді өзім де сезбей қалдым қап қатты болып осымда табы қалды қыз құшағымнан атып тұрды да мен есімді жиғанша келген жағына қарай зымырап бара жатты есеңгіреп жатқан мен орнымнан тұралмадым. алмадым көзімді ашқанда алатаудың алтын шапағын төгіп күн шығып келе жатты нұры мен көзімді қарды ал жанымда қыз ару жоқ еді ұйықтап қалған ба алмалы бақта сағым дүниесінде есеңгіреп жатқандай шаламас едім арудың жүрегімде қалған сағым бейнесі қашып кете деп қорқып көпке дейін көзімді қайта жұмып отырдым ертесіне де арғы күніде оның арғы күніде тіпті тағы да үш күн қосып түнімен сол қақпа алдын күзеттім алмалы баққа да бардым ол келмеді күдерімді үзбей сондағы қызметкерлерден күзетшілер мен бағбандардан түнде бассейнге келіп терең құрда жүгіретін қыз туралы сұрастырдым күзетшілер мұнда түнге қарай бейсуат адам жіберілмейді ол мүмкін емес дейді сонда мен кімді көргем кіммен кездесіп жүргем кім менің жүрегімді жаулап алған мен кіммен ел елжіреп сүйістім ертегілерде айтылатын перінің қысымы күндіз көлеңкесін көрсетпейтін тек түнде алмалы бақта қыдыратын есіме әжемнің перінің қысын тек башпайлары арқылы ғана ажыратуға болады екен олардың башпайлары болмайды аяғының басы ешкінің тұяғына ұқсайды дейтін мен сол қыздың аяғына назар салмағанымай деп өкінемін әлі бірақ аруды өмір бойы ұмыта алар емеспін қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар жалпы бұл әңгімеден қандай ой түйдіңіздер ер адам үйінен қырық қадам аттаса бойдақ екенін ұғынуға болады екен қазіргі заманда Ө, менің ойымша өзімнің жеке пікірім бір біріне деген сенім сыйластық жаңағы отбасындағы ажырасу барлығы осындай ер адамның нәпсісінің иманының төменділігінен болады екен жалпы бұл әйелге де қатысты екі жақтан да әрине қателік болуы мүмкін бірақ ә, ер адамның жаңағындай айтып кеткендей иманы мен нәпсісі өте төмен болса ол осындай өзінің некелі жарын өзінің бала шағасын мүлдем ойламай ө, тастап ажырасып жаңағындай жас қыздардың соңынан кетіп қалуы қазіргі заманда өте ауқымды мәселелердің бірі болып табылады осы әңгіме арқылы өздеріңіздің ұл қыздарыңызға жақсы тәрбие берсін деп осылай сіздерге насихаттап айтып отырмын әйел тілін тийса еркек көзін тийса отбасында ажырасу деген мүлдем болмайды ғой осы мысалы осы кейіпкер туралы айтатын болсақ бұл кейіпкер өзінің нәпсісін тия алмай өзінің некелі жарын ұмытып өзінің бала шағасын ұмытып қайдағы бір өзінің жаңағы қарындасымен немесе өзінің қызды қызымен жазты дейікші сондай бір қызға есі ауып кетіп өзінің жаңағы қыздай қосылған некелі әйелінің көзіне бажырайтып шөп салып отыр сондықтан алдында айтып кеткенімдей еркек адамдар өзінің жаңағы нәпсісіне қатты еге болу керек сол кезде жалпы бүкіл әлемде дейікші бүкіл өмірімізде жағындай ажырасу деген мүлдем аз болады біреудің ала жібін аттап ешқашан да бақытты бола алмайды өздеріңіздің ойларыңызды төмендегі пікір бөліміне жақсылап жазып кетсеңіздер қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп ә, осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік